Алаңда жамбату, аударыспақ, теңгелу, қазақ күресі, көкпар тарту және бәйге түрлерінен жарыс өтті. Барлығы 400 спортшы, ал бәйге додасына Ақтөбеден бөлек Атырау, Маңғыстау, Бас Қазақстан, Қостанай, Қызылорда облыстарынан, және Ресейдің Орынбор, Орск қалаларынан келген 50 сәйгүлік қатысты. Нәтижесінде аламан бәйгеде 20 шақырымға оза шауып, топ жарған мұғалжарлық 11 жасар Арнұр Құрманжан Темір тұлпар иесі атанды. Ол Лада Гранта көлігін ұтып алды. Бәйгі беріп жатқан ағаларға өте көп-көптен рахмет. Қол аламан ұтқан Мариза, Мақсат ағама да рахмет. Атымды дайындап бәйге қосып берген үшін. Ұтқан атымыздың аты Бақторы. Былтыр екі старт былтыр болды, биыл бірінші старт. Шу выигрыш. Бірі ғана екінші орын болып қалды былтыр. Сол, принципе, біз уверен болдық осы ұтатын. Жанкүйерлер бәрекетлеп аламан бәйге тартыс өтті. Әсіресе соңғы айналымда жарыс қыза түсті. Мұнда әртүрлі қашықтық бойынша жеңімпаз атанғандар ақшалай сыйлықтарға ие болды. Оларды облыс әкімі Бердібек Сапарбаев құттықтады. Мына ипподром жөнделіп келе жатыр. Бұл жерде енді осындай әрдайым қазақтың ұлттық ойындарынан жарыстар болады. Мынаның алдында әр жексенбі, сенбі сайын біз жәрмеңке өткізіп тұрамыз. Бұл жер мына біздің Ақтөбеліктердің оған қосымша қонақтардың бір жиналатын көңілдерін көтеретін орын болу керек. Тағы да мереке құтты болсын. Барлықтарыңызға аманшылық, жақсылық еліміздің дамуына бәріміз тілектес. Құтты болсын. Ұлттық спорт түрлерінен өткен жарыс жеңіс күнімен қатар Астананың 20 жылдығына арналды. Жұлдыз Алмасқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.